петропавлда тасқын зардап шеккен саяжай иелеріне көмек көрсетіліп жатыр қазір 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жолғы төлемге өтініш қабылдануда саяжайдан басқа тұратын жері жоқтарға қандай көмек беріледі айдарбек айтмұхамбетұлы жауаптылардан сұрап көрді сюжет көрейік көктемгі тасқыннан саяжайшылар да қатты зардап шекті бұл жерде есіл өзені 4 метрге дейін көтерілген ал кибір үйлер сумен бірге ағып кетті тасқыннан кейін сая жайына келген ольга Чорная жағасын ұстады ол осында 30 жыл бойы бау бақша егет, биыл оның орнына шығын көлемін санап жүр су бір бәрін жоқ қылды дейді зейнеткер бәрін өз қолымызбен салдық жаздығыны көйімен осында келіп тұратынбыз енді үйдің үші моншамыз аударылып қалды бұл саяжай қауымдастығында үш жүзден аса үй бар бәрі суға кетті кейбір тұрғындар қысы жазы осында тұрады енді олар бүлінген мүлікті бағалап жөндеу жұмыстарына өтемақы төленсін деп отыр мы дачники өм, не просим квартиры біз пәтер сұрап жатқан жоқпыз бірақ орасан шығынға баттық сондықтан жөндеу жұмыстарын өтеп беруді өтінеміз үйден ештеңені шығарып үлгермедік бөгет салған кезде жолды жауып тастады су екінші қабатқа дейін көтерілді ал виталий тыщенко зейнетке шыққаннан кейін қаладағы пәтерін сатып саяжайдан екі қабатты үй салды қауымдастық төрағасы болып сайланды бұған дейін оны 2017 жылы су басқан енді тағы да шығынға батып отыр у нас одиннадцать семей которые постоянно біздің қауымдастықта он бір отбасы қысы жазы тұратын енді бәріміз далада қалдық жиырма жеті үй аударылып суға ағып кетті сондықтан көмек бола ма деп үміттенеміз әзірге саяжай тұрғындарына жүз айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жолғы жәрдемақы тағайындалды жетпіс бес адамның бұдан басқа тұратын жері жоқ бұл жағдайда оларға баспана беріледі независимо от того они зарегистрированы в базе нет саяжай иелеріне өтініш берерде меншік құқығын растайтын құжаттың керегі жоқ олар тек ресми органның анықтамасын тапсырады одан басқа тұратын жері болмаған жағдайда тағы жүз елу айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін жәрдемақы алады қазір солтүстік қазақстан облысында төрт мыңға жуық адам әлеуметтік көмек алды бұл мақсатқа екі миллиард теңге жұмсалды айдарбек айтмұхамбетұлы төлеген иманов қуаныш қазыбеков петропавл хабар